Шығыстағы Серебрянск биоорганикалық зауытының 100-ден аса жұмысшысы былтырдан бері еңбек ақысын ала алмай жүр. Қазір кәсіпорынның тек жалақы шығарызы 40 миллион теңгеге жеткен. Шарасы таусылған жұмысшылардың арызын меншікті тілшіміз тыңдап келді. Соңғы 15 жылда бұл зауыт толық жұмыс істеген жоқ, ұзақ уақыт бір банктің кепілдігінде тұрды. Бірнеше жыл бұрын проблемалық кредиттер қорының иелігіне өткен. Содан бері кәсіпорын сенімді басқаруға алуға талай инвестор ниеттенгенімен, ешқайсы тәуекелге бармаған. Тек былтыр ресейлік бір құрылтайшы қаржы салып, қазақстандық бір компанияға сенімді басқаруға тапсырады. Алайда 6 айдан соң оның жұмысы тұралайды. Яғни еңбекақы қарызы әлі толық өтелмей келеді. Ешқандай қозғалыс жоқ. Біз күдерімізді үзе бастадық. Өйткен зауыттың басшыларына қатысты қылмыстық іс қозғалыпты. 3,5 миллиард теңге жымқырған дейді. Ал бас есепші де істі болып қамауға алынды. Зауытқа қазір иелік етіп отырған кәсіпкер де 2 ай жұмыс істеді. Қазір оның да жұмысшылардың жалақысына қарызы бар. Жалақыға қарызы бар екенін зауыттың директоры да жасырмайды. 2 айда 8 миллионнан асқан. Еңбеккерлермен уақытылы есеп айырсалмауын тапсырыстың жоқтығымен байланыстырады. Біздің қарыз жұмысшылардың алдында өте көп болған жоқ. 2 айдай. 2 айда болғанда оны бізде жұмыс болған жоқ. Акцияның бәрін таратып жіберуге тоже болмайды. Қарыздарды міне қазір уже бүгін жауып жатырмыз. Жартылай қарызды біз жауып тастағанбыз. Жауып тасталмаған қарызы 30 миллионнан асады. Бұл зауыттың бұрынғы иесінен қалған берешегі. Кредиторлық қарызда миллиардтап саналады. Бұрынғы кәсіпорын, оның басшысы Бутрин, оған байланысты қылмыстық істер қозғалған. Фонд проблемалық кредиттің мәліметі бойынша соны кәсіпорынның жағдайы туралы бағалау жұмыстары аяқталып келе жатыр. Аяқталғаннан кейін тендер жұмысы жүргізіледі. Жүргізілетін тендер жұмысының талабы бойынша зауытқа иелік еткісі келетін келесі компания жұмысшылардың жалақыға бұрынғы қарызын толық өтейді. Одан соң ғана басқару қалады. Алайда қондырғылар мен құрылғыларының бәрі тозып, ғимаратының алқам-салқамы шыққан кәсіпорынға әзірше ешкім қызықпай отыр. Қайнар Егізбаев, Елдос Шұпанов, Атамекен Бизнес арнасы, Шығыс Қазақстан облысынан.